Елге ел қосылса құт. Отан оралған қандастарымыздың ел қатарлы өмір сүріп кету үшін қолдан келгеннің бәрін жасау керек. Осы орайда Қазақстандағы оралмандардың азаматтығы жоқ адамдар мен босқындардың құқықтарының ахуалы туралы баяндама әзірленді. Қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жазылған құжатта шеттен келген қандастарымыздың құқықтық жағдайлары салыстырмалы түрде бағаланған. Сонымен қатар олардың құқықтарын қорғаудың түйінді мәселелері мен оларды шешу жолдары айқын көрсетілген. Соңғы жылдары қандастарымызға қарсы кейбір проблемалар біртіндеп шешілгені рас. Мәселен, олардың азаматтық алуына байланысты қат-қабат құжаттар саны қысқарды. Нәтижесінде енді олар бұрынғыдай бір жыл емес, одан да қысқа мерзімде қазақ елінің азаматтығын алуға жол ашылды. Еуропада қауіпсіз және өзіміздің қандастарымызға мына туған ел ата қоныс қазақ жерімізге тек осы жерден қарнын тойғызайын деп келуді ойламау керек. Осы жерге азамат болайын, ыстығына күйіп, суығына тоңып бірге жүріп, осы елмен бірге қазақ деген ұлттың мәртебесін көтерейін, қазақтың патриоты болайын, қазақтың жаны болайын, қазақтың қаны болайын деп келген адамға Қазақстанның барлық жақта есігі де ашық, жағдайы да жасаулы.